Ескі Запорожец көлігімен жол апатына ұшыраған павлодарлық Ефим Купин халық жинап берген қомақты қаражатты қайырымдылыққа жұмсады. Бүгінгі күнге дейін қарияның есеп шотына 13 миллион теңге түскен. Әлеуметтік желіде тараған видеодан соң ел азаматтар зейнеткерге көмек қолын созған еді. Енді ол бұл ақшаны ауыр сырқатқа ұшыраған балалардың есеп шоттарына аударып жатыр. Осы уақытқа дейін 85 жастағы зейнеткер бірнеше отбасының балаларына қаржылай көмектесті. Ол сонымен қатар халық шұғыл түрде жинап берген қаржыға зақымданған көлікті жөндеп берді. Еске сала кетсек, әлеуметтік желіге апат болған сәттен тараған видео қазақстандықтардың назарын аудартты. Павлодарлықтар есеп шотын ашып, зейнеткердің мәселесін шешіп беруге атсалысты. Бұған өзге қала тұрғындары да бейжай қарай алмаған. Мәселен, семейлік Асылбек Андабаев Купинге өзінің Запорожец көлігін сыйға тартты. Айта кетсек, Ефим Купин жетімдер үйінің түлегі, өмір бойы энергетика саласында еңбек еткен. Я честно работал. Өмір бойы адал еңбек еттім. Ал апаттан соң жиналған қаражат менікі емес. Сондықтан көмекке зәру балаларға қол созуды ұйғардым. Осы уақытқа дейін үш балаға ақша аудардық. Біз алдымен айыппұлдардан құтылып, зақымданған көлікті жөндеп бердік. Я был на обучении в России. Ол кезде Ресейде оқуда болдым. Әлеуметтік желілерде зейнеткердің жол апатына ұшырағанын көріп қалдым. Кейін көлігімді сыйлауды шештім. Ефим атаның аман-сау болғанын қалаймын. Жолда ешқандай оқыс оқиғалар болмасын.